Жыл сайын республика бойынша 2000-ға жуық бала жетімдер үйінен түлеп ұшып, үлкен өмірге жолдама алады. Өмірдің қиыншылығына төтеп бергендердің бірі Әсел Рысмендиева. Біз балалар үйінің тәрбиеленушілеріміз. Бізге көмек мүлдем берілмей жатыр десек артық айтқаным болар. Алайда қазіргі таңда бізге жұмысқа тұру және баспана мәселесі қиындау болып тұр. Осы мәселе ескерілсе жақсы болар еді. Ескере кететін жайт, қазіргі таңда жетімдер үйі балаларды тек 25 жасқа дейін асырауға міндетті. Ал одан кейін барар жер, басар тауын ешкім қадағалап жатқан жоқ бұл жандардың. Сондықтан да барлығы өз қолдарында дегенді айтты ұйымдастырушылар. Мұндағы басты мәселе балалар үйінің тәрбиеленушілерін өмірге бейімдеу. Балалар барлық жұмысты тәрбиешілерге жүктеп қойған. Олар дайын нәрсеге үйреніп қалған. Осы орайда бүгінгі бас қосуда тәрбиеленушілердің жаңа өмірге деген адаптациясы талқыға түсті. Әсел арнайы әлеуметтік бағдарлама бойынша қазір мына үйді пана еткен, жебеп өрге жетелейтіндері де осы үйде. Жастайынан таш жетімдікті бастан кешкен қыз бала бұған налымай, керісінше өмірге аяғын нық басуда. Тіпті шетел асып осы мәселе туралы салмақты ойларын өзге елдің төрінде қозғаған. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымының жетім балалар жөніндегі белді мүшесі. Барлық балалар үйінің тәрбиеленушілері оңайға үйреніп алған. Бастаған ісімді аяғына дейін жеткізгендіктен осындай жетістікке қол жеткіздім. Сондықтан да өзге тағдырластарыма айтарым, өзіне жүктелген істі жауапкершілікпен атқару керек. Бұл болашақта кез келген әрекетті біреудің көмегінсіз іске асыруына септігін тигізбек. Оның асығы алшысынан түскеніне тәрбиешілер де қуанады. Десе де жанарынан отбасына деген сағыныш лебі сезіледі. Сондықтан бағындырған биіктің бұл басы ғана, дейді Әсел. Чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ануар Карбозов, Жәнібек Бимағанбетов, Мадина Муслим, Алматы телеарнасы.